Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Өзгертіңізі. Бүгін біздер Такси Боссты қайта, Такси Боссқа қайта оралдық. Так, так, мына Такси Боссты деген, короче, бұрынғыдай мынандай не айландыратын. Міне, бізде БМВ бар. Так, не істейміз енді? Негізі таксовать ету керек, басқа не істейміз? Такси Босс деп аты да айтып тұр ғой. Короче, мынау менің жүргенім, жаңа дрифт жасап жүргем и 1350 теңге тапқам. Короче, басында 500 теңге береді, оның бәрін білетін шығарсыздар. Так, газ басып жүре берейік. Так, е, айтпақшы, достар, осы видеоның тура алдында мен Порш түсіріп алған болатын. Міне, осы Порш. Тура ана жерден тура бір минут қалған кезде осы видео түсіруге и мен осы Порш түсіріп алған болатын. Бұрында, кім біледі, сіздер, осы Поршпен жүруші едік қой Такси Боссты ең бірінші видеомда. Ең бірінші емес енді, ну, 10 шақтының ішіндегі Такси Босста видео болып еді ғой, достар. Сол кезде де Поршпен жүргенбіз, қазір де Поршпен жүрік. Біз мынандай ашып алдық, қазір енді ғана ашып алдық, өздеріңізше, достар. Енді БМВ беріп қойдық и улучшение, улучшить ете берейік. И енді қалада жүрейік. Біздікіне тауып 1,8, 3,1 дейді, 1,4 дейді. Так, ана жаққа бару керек. Солдат аз береді негізі. О, 3,5 нормально, 3,5 нормально, ала берейік. Е, 20 зарядка алыпты. Достар, мен 12-де түсіріп жатырмын сіздер үшін. Давайте лайк басайық. Так, достар, қазір 1 февраль. Ну, бұны мен 2 февраль сондайлар салып кетуім мүмкін, өйткені монтажбен, сондайлармен уақыт кетіп қалады кішкене. Так, 216 доллар ғана берді ғой, е-мое. Кішкене нормально бермейсіңдер ма? 4,8 өзімізге сай. Ал, давай, отыр. Қанша береді екенсің? Такси ойнауды ұмытып қалыпсыздар. Ну, енді ұмытқанда, бұны негізі ұмытудың қажеті жоқ, өйткені газ, тормоз, анаумен дрифт етеді и мынау оңға, солға бұрыласың. Так, енді осы жаққа парковать етіп қояйық әдемілеп. Қанша? 349 дейді. Ой, нормально бермей ма? 8,1 тұрды ғой жаңа, е-мое. Бірақ бізге жұлдызымыз жетпейді. Так, кімді аламыз, кімді аламыз?